Selamünaleyküm kıymetli öğrenciler. Bugün biz Kazakistan'ın yeni zaman tarihi payını boyunca ders sabahtan bu dönemde çalıştıramız. Ders sabahının takırıbı 19. asırın 7. yarısındaki Resi İmperiyası'nın Kazak dalasındaki ertimçilik reformaları debataladı. Takırıp iki dersin turadı. Bugün birinci ders boyunca aytamız. Karalatın meseleler, Kazak dalasının paskaru bağıtındağı jumıstar, dala komissiyasının kurulubu maksat milletleri, kelesi mesele, dala jäne uakça erejeler, jäne olardın mən mazmundarı. Ders maksatı, patşalık Reseydin, Kazak jerin paskarudağı reformalarının negizge mən mazmunun jan jaktı karastırı bolıp tabıladı. Adibette 5 tomdı Kazakstan tarihinin 3-cü tomu jana jana kazırgı zamanı Kazakstan tarihi okuluğu Bimakarova'nın Kazakstan'ın jana zaman tarihi okuluğu jana internet resursları boyunca belgilengen adibetler. Birinci mesele boyunca. Jalpı Kazakstan'dağı 1867-68 yıllardağı reforma Patşalık Resey'den otarşılık sayısatının mağızlı bölügünün biri bolıp tabıladı. Etkene ol ätimçilik, kuruluş, yer katnastarı, sot kuruluşu, halka bilim beru, din meselesi sıyaktı Kazak koğamının şeşuşu salılarının bärin kamtıgan edi. Kazakstan'da ätimçilik baskarı jüyesini engizudegi Patş hükümetinin alında koyulan bastı maksatı aymaktağı otarşılık sayısatın küşütü bolıp tabıldı. Reformanın en bastı jäne negizgi milleti Kazak dalasın Reseydin baska bölüklerimen birte-birte kosıp jiberu üşin Reseyge bağınışlı halktardı bir jüyenin kuramına biriktiru bolıp tabıldı. Bu reforma Ресейде крепостниктік құқықтың жойылуымен және бірқатар буржуазиялық реформалардың қабылдануымен тұспас келді. Патшалық Ресей ұлттық аймақтарды шикізат қоры және көзі ретінде сақтау саясаты осы Қазақстанды да қамтыған еді. Негізінде екі генерал губернаторлыққа бағындырылған, яғни Орынбор, Батыс Сібір, Kazak elinin bilipte üstüydü, özgerti ısı Patş hükümetinin otarşılık sayısatımen tığız baylanıstı boldı. 1822 yılı Sibir Kırgızlarının jargısı, jäne 1824 yılı Orınbor Kırgızlarının jargısı, jana kapitalist karım-katnastar өрістей бастаған кезде, өлкенің шаруашылық даму талабына сай болмады деп есептелді. 19-cı ғасырдың 60-cı жылдарында қазақтардың басқару жүйесін өзгерту үшін статс-секретар Бутков басқарған комиссия құрылады. Комиссия бүкіл Қазақ даласын екі облысқа, яғни орталығы Торғай өңірінде болған Батыс, орталығы Сергеевпіл немесе Қарқаралыда ұйымдастыру көзделген шығыс облыстарға бөлуді ұсынады. Комиссия ұсыныстары Орынбор генерал-губернаторы Безекке тапсырылады. 1864 жылы 29-шы қыркүйек күні Безек Орынбор қырғыздарының облыстық басқармасынан қажетті мәліметтер жинастыруды талап етеді. 1865 жылы Безектің отставкаға шығуына байланысты оның орнына жаңа губернатор Крижановский тағайындалады. Бутков комиссиясының пікірлері мен ұсыныстары қабылданбай қалады. Қазақ өлкесін басқару үшін өзгертуді дайындау ішкі істер министрлігі кеңесінің мүшесі Гирс бастаған дала комиссиясына жүктеледі. Комиссия мүшелігіне бас штабтан полковник Гейнс, Орынбор өлкесінен полковник Гудковский, Батыс Сібір генерал губернаторлығынан капитан Проценко енеді. 1865 жылдың 5-ші маусымындағы 2-ші Александр патшаның әмірі бойынша
Kazak yerin zirttik bülü sıraqları dayındaladı. Әкімшілік басқарудың жаңа жүйесіне сай келетін мәселелердің көпшілігі сонда қамтылған болып шығады. Яғни, өзіндік ауыртпалықтар, жерді иеленудің түрлері, сот істері, ағарту ісі, алым-салық, діни мәселелер тағы басқалар. Дұрыс айтатын мәселе, реформаны әзірлеуде бұқаралық көпшіліктің көңілі ескерілмейді. Бұл арада ескеретін мәселе, кезінде ғалым Шоқан Уәлихан Қазақстанды билеуді халықтың өзін-өзі басқару негізінде қайта құруды ұсынған еді. Дегенмен бұл мәселелер қабылданбайды. Негізгі мәселе патшалық биліктің қолында болып шығады. Ерістің басшылығымен құрамында Балюзе, Мейер, Проценті болған комиссия Торғай Орал, Ақмола, Семей облыстарын Дандивир, Гейнс және басқалардың комиссия Жетісу және Сырдария облыстарын басқару жөнінде реформа жобасын дайындайды. 1867 жылы шілденің 11-інде 2-ші Александр патша Сырдария мен Жетісу облыстарын басқару туралы ережені, ал 1868 жылғы қазанның 21-інде Торғай Орал облысы, Торғай Орал Ақмола Семей облыстарын басқару туралы уақытша ережені бекітеді. Не бойынша қарайтын болсақ, кесте бойынша онда көрініп тұр. Енді анық көрінбеген мен негізгі мәселелер байқалады. 1867-1868 жылдардағы уақытша ереже мен 1886-1891 жылғы ережелердің арасындағы өзгерістер қандай бағытта болды? Яғни 1867-68 жылғы реформалар уақытша сипат алып, 2 жылға тәжірибе ретінде енгізілген еді. Бірақ заңды тұрғыдан бекітілмей, ол 80-90 жылдарға дейін қолданылып келеді. 1886-1891 жылдарғы ережелер 1867-68 уақытша ережелерді аздаған өзгерістерімен заңды тұрғыда бекітеді. Сондықтан ереженің атауындағы уақытша сөзі алынып тасталады. Енді екі ереженің арасындағы өзгерістерге келетін болсақ, аумақтық өзгерістер. 2-ші Александр патша 1867 жылғы 11-ші шілдедегі Жетісу Сырдария облыстарын басқару туралы 1868 жылғы 21-ші қазандағы Торғай Орал Ақмола Семей облыстарын басқару туралы уақытша ережелер жобасын бекітеді. Уақытша ережелер бойынша Қазақстан жері үш генерал губернаторлыққа бағындырылады. Олар Батыс Сібір, Орынбор, Түркістан. Батыс Сібір генерал губернаторлығына Ақмола, Семей, Орынбор, Ақмола, Семей, Орынбор генерал губернаторлығына Орал, Торғай, Түркістан генерал губернаторлығына Жетісу Сырдария облыстары кіреді. 1870 жылдары Маңғыстау приставы Кавказ әскери округына, ал 1872 жылы Бөкей ордасы Астрахан губерниясына қарайды. 1886 жылы 2-ші басында Түркістан өлкесін басқару туралы ереже бекітіледі. Ол бойынша үш генерал губернаторлық қалады, бірақ Түркістан генерал губернаторлығынан Жетісу облысы шығарылып, Батыс Сібір генерал губернаторлығына беріледі. Түркістанға Ферғана, Самарқанд облыстары еніп, енді ол үш облыстан тұратын болған. 1891 жылы 25-ші маусымда Ақмола, Семей, Жетісу, Орал, Торғай облыстарын басқару туралы ереже бекітіледі. Ол бойынша 1891 жылы Орынбор мен Батыс Сібір генерал губернаторлығы біріктіріліп, дала генерал губернаторлығы деп атала бастайды. 1891-97 жылдар аралығында оның құрамында 5 облыс болады. Ал 97 жылы дала генерал губернаторлығына Жетісу облысы шығарылып, қайтадан Түркістан генерал губернаторлығына беріледі. Нәтижесінде
1897 жылы екі генерал губернаторлық төрт облыстан тұратын болды. 1890 жылғы Закаспий облысын басқару туралы уақытша ереже бойынша Закаспий облысы 5 уезден тұрды. Мер, Теджент, Ашхабад, Маңғыстау, Красноводск. Енді басқарудағы өзгерістерде қандай көрініс болды? Соңға тоқталайық. 1867-68 жылғы басқару жүйесі өзгеріс қалады. Яғни генерал губернаторлықты генерал губернатор, облысты әскери губернатор, уезді уез бастығы, болысты болыс, ауылды ауыл старшындар басқарды. 1886-1891 жылғы ережелер бойынша генерал губернаторлықтарды басқаратын генерал губернаторлардың билігі күшейтіліп, дара билеушіге айналады, яғни оларға шексіз билік беріледі. Облыс орталықтарында полицейлік басқармалар, уездік қалаларда полицейлік приставтықтар сияқты тәртіп бақылау мекемелері құрылады. Отаршылдық билеудің күшейгені сонша сайланған болыс пен ауыл старшындарын бекіту немесе бекітпеу әскери губернатордың қолында болады. Егер ол сайлау нәтижесін бекітпей қайта сайлау жүргіземін деп шешсе, оған қарсы келе алмайтын еді. Отырықшы тұрғындар мен қоныс аударушылар құқығы жағынан Ресейдегі селоның және қаланың тұрғындарымен теңестіріледі. Бұл әрине қазақ жеріне сырттан көшіп келгендердің мәртебесін арттырады. Себебі ішкі Россиядан, Украин, Белоруссиядан келген қоныс аударушылардың мысалға тәртіптері, олардың жүріп тұру барлығы сол өздері шыққан аймақтардағы мысалға заң тәртіптерге байланысты көрсетіледі. Сондықтан олар көп жағдайда артықшылыққа ие болып отырады. Қазақ ақсүйектері барлық артықшылықтарынан айырылады. Өйткені бұл арада негізгі мәселе ресейлік басқару жүйесіне қарай тартылуда жатты. Енді сот жүйесінде қандай өзгерістер болды? Халық дәстүрі мен ислам қағидаларына сүйенген халық соты қатаң түрде билік орындарының бақылауында болды. Оның ішінде христиан дініне қарсы әрекет, жаңа басқару жүйесіне наразылық таныту, алым-салықтар төлеуден және мемлекет үшін әр түрлі міндеттерліктер атқарудан бас тарту қылмыстары билер сотының қарауына алынып, жергілікті отаршылдық билікті құзыретіне берілді. Бұл енді түсінікті мәселе. Өйткені патшалық ресейдің алдында тұрған үлкен мәселе қазақ өлкесінде басқару жүйесін жойып, ресейлік басқару жүйесін орнатып, міне соған байланысты қалыптасқан проблемаларды шешуді өз құзырларына алады. Кез келген мәселені ол жергілікті жерде емес, яғни жоғарыдан ресейлік басқару орындары арқылы шешуді қояды екен. 1867-68 жылғы ережелер бойынша болыстық соттың үш буыны болған еді. Яғни билердің төтенше съезі, билердің болыстық соты, бидің жеке соты. Билердің төтенше съезі тек әскери губернатордың рұқсатымен шақырылатын болды. Ендігі кезекте ал сот процесі уез бастығы немесе облыстық басқарма құқығына ие болған чиновник қатысқан жағдайда ғана заңды болды. Билер 3 жылға сайланды, олардың қызметі уездік начальник тарапынан қатаң бақыланып отырды. Міне бұл арада дәстүрлі басқару жүйесін, яғни соттық жүйені нақтылап айтқанда, жүйесінде де өзгерістер болғандығын, бұл өзгерістер негізгі екі реформада солай сақталғандығын, бұлардың негізгі мән мазмұнында, яғни қазақтың дәстүрлі сот жүйесін мәселесін мысалға жою немесе оған шектеу қойғандығы көрініп отыр. Салық жүйесінде қандай өзгерістер? 1867-68 жылғы реформалар бойынша қазақ халқы жылына бір рет түтін салығын төлейтін еді.
Orun mөлчери Орынбор Батыс Сибир генерал губернаторлугундагы казактар үчүн 3 сомдон, Түркістан генерал губернаторлугундагы казактар үчүн 2 сом 75 тиеннен турду. Шыгыс урпактары салыктан босатылды. Ал 1886-1891 жылы эрежелер боюнча түтүн салыгына земстволук алымдар кошулду. Олардың мөлшері жылдан жылға өсіп отырды. Земстволық салық жергілікті әкімшілікті ұстауға, көпір жол жөндеу мен дайындауға жұмсалды. Әрбір қазақ шаһарағы мынадай мөлшерде салық төлеп тұрды. Түтін салығы 4 сом, земство салығы 1 сом 25 тиын, қоғамдық салықтар 1 сом 25 тиын, мектептерге 20 тиын, барлығы 7 сомды құрады. Отырықшы аймақтарда жер салығы белгіленіп, жер өңдеуші салықты ақша түрінде күзде төлеуге тиіс болды. 1868 және 1886 жылғы ережелердің әсіресе біріншісінің 210-шы бабы, екінші ереженің 270-шы бабы қазақтарға ең басты ауыртпалығы жер мәселесі болды. Осы баптар осы жер мәселесін көрсетті. Онда қазақ жері Ресей империясының мемлекеттік меншігі деп жарияланып, қазақтарға қоғамдық пайдалануға берілді деп есептелді. Яғни, бұдан шығатын қорытынды не? Яғни, осы реформалар Қазақстанда тек қана басқару жүйесі, салық, тағы-тағы басқа сот жүйесінде өзгерісті емес, ең негізгі мәселе қазақтардың жер мәселесін не байланысты көрінді. Бұл жер мәселесі, қазақтардың жері енді кезекте мемлекет меншігі ретінде жарияланған екен. Ал ондағы тұратын қазақтар белгілі бір дәрежеде сол жерлерді уақытша пайдаланушы, жалдап пайдаланушы халық болып есептелді. Міне жидақтай келе екі реформаның да негізгі мәні қазақ өлкесін отарлауды одан әрі жалғастыру болып табылды. Енді кезекте басқару жүйесіндегі мысалға аумақтық өзгерістерге байланысы, сот жүйесіндегі мәселелердің барлығы патшалық Ресей тарапынан шешілетін болды. Бұның өзі белгілі бір дәрежеде қазақ қоғамының отаршылдық жүйенің тармағында немесе соның тырнағында кетіп жатты деген қорытынды жасауға болады. Бүгінгі дәрісіміз осы. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.